Солтүстік Қазақстан облысында ауылдарға бейне бақылау камералары орнатылып жатыр. Қызылжар ауданының орталығы Бескөл елді мекені толықтай бақылау құрылғысымен қамтылады. Мамандардың айтуынша, қауіпсіз Бескөл жобасы қылмыс санын айтарлықтай азайтуға септеседі. Тақырыпты аймақтағы әріптесім Самат Қайырденұлы сабақтайды. Это поворотная камера на 360 градусов. Сейчас будем устанавливать ее на опору, на перекресток. Бескөл ауылындағы қоғамдық орындар, әлеуметтік нысандар мен көшелерге мынадай бейне камералар орнатылып жатыр. Енді аталған елді мекен тәулік бой бақылауда болады. Бұл тәртіп сақшыларының да жұмысын айтарлықтай жеңілдетпек. Бұл камера арқылы учаскелік инспекторлар өздері қарап, бүкіл әкімшілік құқық бұзушыларды анықтап отырады. Ол біздің соғы тіркелінеді. Және де неге Бескөл селосында тұрған учаскелік полиция бөлімде тоже осы камералар шығады. Жаяу жүргіншілерді жаңаға айтып оқандай мусор төккендер үшін сол түгіл аңды солар арқылы әкімшілік хаттама толтырылып отырады. Бескөл қарқынды дамып, аумағы уақыт өткен сайын ұлғайып келе жатқан ауыл. Қала іргесінде орналасқан елді мекенде бүгінде шамамен 17 мыңға жуық адам тұрады. Сондықтан халықты тәртіп пен тазалыққа шақыру мақсатында биылдан қауіпсіз Бескөл жобасы жүзеге асырылмақшы. Басты мақсат – заң бұзушылықтардың алдын алу. Около 30 миллионов тенге. Бюджеттен 30 миллион тенге қаржы бөлініп, конкурс жарияланған еді. Мердігер компания ұсынған баға одан да төмен болды. Сондықтан біз қалған ақшаға аудандағы 69 ауылдың кіреберісіне осындай құрылғыларды орнатуды жоспарлап отырмыз. Осылайша аудан орталығында барлығы 154 камера іске қосылады. Енді заңға қайшы әрекет еткендер жазасыз қалмайды. Оларға бірден шара қолданылады. Солтүстік Қазақстан облысынан Самат Қайырденұлы, Қуаныш Қазбеков, Хабар 24.